Павлодарда 4 жылда бір өткізілетін 6-шы паралимпиадалық ойындар басталды. Бұл бәсекеге еліміздің барлық аймақтарынан 600-ге тарта спортшылар қатысуда. Олар жеңіл атлетика, суда жүзу, волейбол, пауэрлифтинг, стол теннисі, нысананы көздеу және арбада отырып билеу сынды спорттың 7 түрі бойынша бақ сынасады. Бір айта кетерлігі, елімізде қазір мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған 10 спорттық клуб жұмыс істейді. Жыл сайын 70-тен аса түрлі деңгейдегі спорттық жарыстар өткізіледі. Оған шамамен 4000-нен аса мүгедек спортшылар қатысады. Кеше жарыстың салтанатты ашылуы өтті, бүгіннен бастап жеке және командалық ойындарға кезек беріледі. Мүгедек спортшылардың арасындағы ең айтулы жарыс осы. Осы спортшылардың іріктелген мықтылары келесі жылы Рио-де-Жанейро олимпиадасына жолдамаға қол созатын болады. Қазірдің өзінде Қазақстан құрама командасы бірінші жолдаманы жеңіп алды. Сондықтан мына керек жерінде ойындар сондай мықты спортшыларымыздың ғана емес, олардың ізін басып жатқан дарынды ізбасарлардың да үлкен мүмкіндігін ашатын, екінші жағынан осы саланы насихаттайтын бір үлкен дүбірлі жарыс болатын болып тұр.